участие в ликвидации последствий техногенного характера экологической катастрофы. Бұл құрлық әскерлерінің қару-жарақтары мен техникаларының көрмесі. Мұнда сан түрлі құрылғылар қойылған. Соның ішінде ең керектісі мына станция екен. Аппарат 2009 жылы ақыштан жеткізілген. Онда суды тазалайтын 6 сүзгі орнатылған. 50 микрондық тазалайтын фильтрлар бар. Одан кейін 5 микрондық тазалайтын картриджный фильтр дейді. Ол кішкене тонкий очистка дейміз, сондай немен беріледі. Тағы да бізде хлормен әртүрлі химический составтар бар. 4 түрлі. Біреу полимер дейді. Полимер это коагулянт ретінде, мысалға суды, өзеннен келген судың ең ірі нелерін ұстайтын сондай химический состав. Мына жылжымалы станция құрлық әскерлерін ауыз сумен қамтамасыз етеді. Сағатына 2 тоннадан аса суды тазалайтын мына жабдық осы күні десанттық шабуылдаушы әскерлеріне таптырмас құрылғы болып тұр. Сонымен қатар, бұл судағы кез келген зиянды заттарды жоюға қауқары бар. Ал мына көлік жол талғамайды, тау тасты оп-оңай ескереді. Әскери көлік қалың материалдармен қапталған. Дәл қазір біз көрмеде көрсетілген Хаммер автокөлігінің ішінде отырмыз. Бұл машинаның жалпы салмағы 3 тоннаға жуықтайды. Өздеріңіз байқап тұрғандай, жүргізушіден бөлек мұнда тағы да 3 сарбаз отыра алады. Сонымен қатар пулеметшіге арналған люк те бар. Көрмеден шығып десанттық шабуылдаушы әскерлерінің полигонына бардық. Сарбаздардың жұмысын өз көзімізбен көріп, қаруларын қолымызға ұстап, атып та көрдік. Бұл менің автоматты алғаш ұстауым. Осыдан кейін тапаншадан оқ аттық, алысты көздеп, мылтықтардың да қауқарын бағамдап көрдік. Ізін ала автоматты 40 секундта шашып қайта жинадық. Жарыс аяқталғаннан кейін десанттық шабуылдаушы әскерлерінің қолбасшысы журналистермен брифинг өткізді. Қазақ сарбаздарының бүгінгі жағдайын баяндап берді. Алдағы жоспарларымен бөлісті. Сейчас разрабатывается. Қазіргі кезде біздің сарбаздарды әлем елдері мойындап отыр. Сонымен қатар қару жарақтарымызда барлық стандарттарға сай. Қандай да бір жаңа техника шықса, біз оны сатып алуға тырысамыз. Ол жағынан еш қиындық туындап отырған жоқ. Десанттық шабуылдаушы әскерлер жыл сайын шетелге барып тәжірибе толықтырып келеді. Қазір құрлық әскерлерінің офицерлері ағылшын тілінде еркін сөйлейді. Осы күні ол басты талап болып отыр. Қолбасшының сөзінше біздің әскеріміз ТМД елдерінің арасында Ресейден кейін екінші орында тұр екен. Өмір Әнуарбек, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.